Ыстамбұлда радикалды топ кепілдікке алған прокурор Селим Кираз қаза тапты. Босатып алу операциясы кезінде жарақаттанған ол ауруханаға жеткізілген болатын, алайда көп ұзамай көз жұмды. Бұл туралы Түркияның ішкі істер министрлігі хабарлады. Кеше прокурор 2013 жылы Ыстамбұлдың Гези паркіндегі наразылық шеруде қаза тапқан 15 жастағы бозбалаға қатысты қылмыстық ізді тергеп жатқан болатын. Осы сәтте сот залына баса көктеп кірген содырлар оны кепілге алған. Ланкестер жеткіншектің өліміне кінәлі полицейлер қамауға алынбаса, прокурорды өлтіреміз деп қоқан-лоққы жасады. Құтқару операциясы кезінде екі содырдың көзі жойылды.